Шымкент қаласы Еңбекші ауданы тәуелсіздік күні қарсаңында салтанатты іс-шара өткізіп, үздік деп танылған бірқатар азаматтарды марапаттады. Олардың қатарында қарапайым аула сыпырушыдан бастап, ұлағатты ұстаз бен мемлекеттік қызметкерлер бар. Елдің дамуы жолында еңбек еткен 16 азамат аудан әкімі Ғалымжан Ілиясовтың қолынан алғыс хаттар алып, марапатқа бөленді. Университетте білім алған еңбек жолын 2001 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін Мардан Сарбаев институтында экономикалық пәндер кафедрасының оқытушысы, аға оқытушы, ғылыми істер және халықаралық қатынастар жөніндегі проректор, оқу әдістемелік бөлім меңгерушісі, қызмет атқаруда техникат ғылымдарының кандидаты. Егеменді елдің іргесін нығайтып, елдің дамуына үлес қосқан мемлекеттік қызметшілер еңбегі ерен. Атап айтар болсақ, әлемді жайлаған пандемия кезінде күні-түні тыңбай еткен дәрігерлер, сондай-ақ оқушыларды білім нәрімен сусындатып отырған ұлағатты ұстаздар мен аянбай еңбек етіп жүрген өзге де қызметкерлеріміз бар. Осыған орай Еңбекші ауданының әкімі үздік деп танылған бірқатар азаматтарды марапаттады. Сондай-ақ алдағы уақытта әлі де талай еңбек ету қажет екендігін айтып, жоспарларымен бөлісті. Бұндағы мақсатымыз біз мына әр елдің өзінің құндылықтары болады, соның ішіндегі мына тәуелсіздік деген өте үлкен ұғым. Қаншама ұлттар бар, жаңағы өзінің елі, өзінің жері жоқ. Ал мына 18 мыңнан астам тұратын Қазақстан елінде өзінің менің отаным, менің жерім деп айтатын өзінің елі бар, өзінің жері бар. Міне 29 жыл болды тәуелсіз мемлекет ретінде біз аяқтан тұрып нық басып келе жатырмыз. Президент мына келесі жылғы тәуелсіздіктің 30 жылдығын біз үлкен тойлармен емес, нақты істермен қарсы алуымыз керек деп айтып жатыр. Соның ішінде мына Еңбекші ауданында бұл өндірістік қаладағы аудан. Келесі жылдың өзінде аудан бойынша біздің 62 миллиард теңгеден астам инвестицияға 12 кәсіпорын 2000-нан астам жұмыс орнымен ашуды біз жоспарлап отырмыз. Одан бөлік мына орта және шағын кәсіпкерлік субъектілері тағы оған қосылады. Сонда біз 2500-нан астам жаңа жұмыс орындарын қосумен осы тәуелсіздікті лайықты қарсы алсақ деген жоспарымыз бар. Халқымыздың ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздігіне ие болғанымызға биыл 29 жыл толып отыр. Осындай мерейлі шақта гүлденіп көркеюі жолында аянбай еңбек етіп жүрген азаматтарды ұлттық мерекемізбен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жансая Серікбайқызы, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.